Ақтерек орта мектебінің екінші сынып оқушысы Базарбай Еркен. Абай Құнанбаев «Қыс» өлеңі. Ақ киімді денелі, ақ сақалды, соқыр мылқау танымас тірі жанды. Үсті басы ақ қырау, түсі суық, басқан жері сықырлап келіп қалды. Демалысы үскірік, аяз бен қар, кәрі құдаң қыс келіп әлек салды. Ұшпадай бөркін киген оқшырайтып, аяз бенен қызарып ақшарланды. Бұлттай қасы жауып екі көзін, басын сіліксе, қар жауып мазаңды алды. Бурабай бұрқ-сырқ етіп бұлданғанда, алты қанат ақ орда үй шайқалды. Әуес көріп жүгірген жас балалар, беті қолы домбығып ажарланды. Шидем мен тон қабаттап киген малшы бет қарауға шыдамай теріс айналды. Қыспен бірге қар тепкенге қашымыз қайран жылқы, титығы қырылуына аз-ақ қалды. Қыспен бірге тұмсығын салды қасқыр, малшыларын қор қылмай итке малды. Соныға малды жайып күзетіңдер, ұйқы өлтірмес қайрат қыл бос қамалды. Ит жегенше Қондыбай қанай жесін, құр жібер мына антұрған кәрі шалды.